Тұрғындар тілегі әлеуметтік нысандарды көбейтуге түрткі болуда. Ақтөбе облысының Мұғалжар ауданына қарасты Ақкемер ауылында таяу уақытта екі бірдей ғимарат жергілікті жұрттың пайдалануына берілмек. Бірі жарты ғасырға жуық тарихы бар мәдениет үйі қайта жаңартылып жатса, енді бірі жаңа амбулатория. Нысандардағы құрылыс жұмыстары ауыл халқының көбейе түсуіне орай қолға алынып отыр. Себебі тәуелсіздік жылдары түлей түскен округ тұрақты дамуға бет бұрған. Ауыл тіршілігін біздің тілшілеріміз көріп қайтты. Сулу Жолжанова Ақкемер ауылындағы тұрғындардың бірі. Жергілікті кітапханада қызмет еткеніне 40 жылға жуықтаған ол елді мекеннің тарихын жатқа біледі. Айтуынша тәуелсіздіктің алғашқы кезеңіндегі құлдырау көп ұзамай дамуға ұласқан. Оны кітапхана орналасқан мәдениет үйінде бірнеше рет жүргізілген жаңғырту жұмысымен де байланыстырады. 1975 жылы пайдалануға берілген ғимарат ел егемендік алған уақыттан бері екі мәрте күрделі жөндеуден өткен. Қазір де кезекті рет іші сырты қайта жаңартылып, ересектерден өзге балалардың түрлі үйірмелерге қатысуына жағдай жасалуда. Ең бастысы сахна мен көрермен залы талапқа сай жаңғыртылды. Бұрында мына жерде концерт бірден болып жатқанда жиналыста мына кім естілмейді отырған адамдарға. А қазір мына жақсы уже советский уақытта тақтайлар ғой, сондай тақтайлар. А қазір мына жақсы мына. Сосын асты подвалдан. Подвалдан уже жер келіп тұрады, бір салқында. А қазір мына жақсы. Ақкемер Ақтөбе мен Мұғалжар ауданының орталығы Қандағаш қаласы аралығындағы күре жолдың бойында орналасқан үлкен ауыл. Азаттықтың ақтаңы атқалы бері елді мекен ұлғайып, тұрғындар саны мыңдап көбейген. Туу көрсеткішін есептемегенде жыл сайын 50 адамға дейін өзге аудан немесе облыстардан көшіп келіп қоныстанады. Табиғаты мал өсіруге ыңғайлы болғандықтан округтің құрамындағы 4 елді мекенге де келушілер көп. Ал ауыл тіршілігі бүгінде қала деңгейіне жақындаған. Көгілдір отын, электр жарығы, ауыз су, интернет желісі бар. Жалпы тұрмыс жақсы. Енді бұрын от жағыпта, мысалы, күн көрдік қой енді. Азық түлікке қалаға жүгірмейміз, ауылымызда әр дүкендеріміз бар. Жол салынып жатыр қазір үлкен. Онда да қаншама адам жұмысқа тұрып жатыр. Тұрғындарды жұмыспен қамту, ауылды көркейтуге арналған жобаларды іске асыру арқасында қарқынды жүріп келеді. Қазірдің өзінде бір мезетте 40 адамды қабылдай алатындай мүмкіндігі болатын жаңа дәрігерлік амбулаторияның құрылысы қызу жүріп жатыр. Бұл да Ақкемер жұртының көбейе түсуінен қолға алынған жұмыс. Себебі ескісі тарлық ете бастаған. Ангар типтік спорт кешені бар. Ол биылғы жылы басталып, келесі жылы аяқталатын болады. Елек ауылының көшелерін және Елек ауылының кіреберісі барлығын асфальттау жұмыстарын жүргізуге жоспарлап отырмыз. Жарық ауылына да биылғы жылы жұмысын бастады. Асфальттау қалғанын келесі жылға жоспарда тұр. Сонымен қатар Көтібар, Көктөбе ауылдарына келетін болсақ, ол жағында да қазір 15 шақырымдық жолға асфальттау жұмыстарын бастады. Бұл тәуелсіздікпен бірге түлеп келе жатқан Мұғалжар ауданындағы ауылдардың бірі. Тұрғындары үшін жайлы әрі шаруашылығы дамыған осы секілді елді мекендерді көбейту басты жұмыстардың қатарында болмақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24.